Жахангер, 98 көбейту 6. Неше болады? 588. Дұрыс. Енді 62-ні көбейтеміз 7-ге. Неше болады? 434. Керемет. Енді 3 таңбалық сандарды көбейтеміз бе? Дайынсың ба? Онда кенттік 570-ті көбейтеміз 6-ға. Неше болады? 4320. 3420, е? Ал енді келесісін көрек. 679-ді көбейтеміз 7-ге. 679-ді көбейтеміз 7-ге. 4753. Жарайсың. Қоғамдағы калькулятор және де қасымдағы қолымдағы калькулятор және қасымдағы калькулятор жігіт. Ұқсастығын байқаған боларсыздар, екеуі де есепті шемішкеше шағады. Иә, дұрыс ойладыңыз. Бүгінгі бағдарламамыз есепсіз есеп немесе менталды арифметика дилеммасына арналады. Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде шаңырақ бағдарламасы сіздермен бірге болатын мен Жұлдыз. Өз ойларыңызды ортаға салып, пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Ол үшін 75-71-32 байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады. Астана қаласының коды 71-72 және де әлеуметтік желідегі Instagram, Facebook, ВКонтактедегі парақшаларымызға пікір қалдырып, сұрақтар жолдасаңыздар болады. Ал мен алғашқы қонағым Жахангермен сұхбатты бастамас бұрын назарларыңызға еліміздегі менталды арифметика туралы сюжетті ұсынамыз. Бірге көрейік. 164, алу 100, қосу 816. Жауап? 816. Бір қарағанда бұл балалардың ерекше дарыны бар, математикалық қабілеттері тез дамыған дерсіз. Бірақ менталды арифметика саласының мамандары есептеудің осындай тәсіліне кез келген баланы үйретуге болатындығын айтады. Менталды арифметиканың түп тамыры осы Жапон елінен басталады. Арифметика мектептерінде алдымен балалар осыдан 300 мың жыл бұрын Қытай, Жапон елдерінде пайда болған абакус, соробан атты есептеу шоттарымен жаттығады. Оқушылар абакустың тастарын ары-бері жылжыту арқылы есепте беренеді. Уақыт өте келе шоттың сұлбасын біртіндеп жаттап алады екен. Кейіннен сол бейнені бойында ұстап тұрып, абакуссыз есептей бастайды. Оқушылардың бұл зейіннің шоғырлануын екі жақ ми жартысын, яғни тез жұмыс істеуін, біз тек қана жа оқушыларды он жақ ми жартысы дамыған ғой. Яғни бұл жерде тұрсы балаға логикаға жақсы көмектеседі, фотография есте сақтау қабілетін, жылдамдыққа үйретеміз. Яғни оқушылар өзіне сенімділік пайда болады. Бүгінде менталды арифметикаға деген елімізде сұраныс мол. Қазақстан бойынша жүздеген оқу орталықтары жұмыс істеп тұр. Бұл қызығушылық неліктен туындаған? Оқушылардың результатын, нәтижесін көреді ата-аналар ең біріншіден, яғни көбі келген кезде математикада мен балам нашарлау деген кезде, келген кезде бір 2-3 айдан кейін ата-аналар өз нәтижесін көреді балалардан. Осы кезде ата-аналар яғни көреді нәтижесін, әкеле береді. Калькуляторды бала қолданбай-ақ бұл шотты елестетіп, яғни 3 таңбалы, 2 таңбалы бөлу көбейтуді есептей алады. Яғни калькулятордың көмегінсіз ақ. Бұларға оқушылар есеп берілген 30 есеп болса, 40 есеп болса да, ол есепті балалар примерно 2-3 минутта шығарады. 70 плюс 27 минус 32 плюс 43 плюс 52 плюс 23 минус 11 плюс 97 плюс 68 плюс 78. 415. Мәскеуліктердің таңдайын қақтырған Данияр Құрманбаевты әлеуметтік желі қолданушылардың көбі таниды. Бірақ менталды арифметиканың жоғарғы деңгейіне жеткен оқушы өзінің дарынын бірегей қасиетке баламайды. Себебі оның үйірмесіндегі балалардың барлығы осындай есепке жүйріктігімен әлемді таңғалдырған қазақстандық тек Данияр емес. 143 плюс 287. 430. Айта кетерлік, бүгінде әлемнің 56 елінде 5 миллионнан астам бала осындай үйірмелерде білім алуда. Ой.
Осыдан 300 жыл бұрын Жапония мен Қытайда пайда болған менталды арифметика расымен дүниежүзі бойынша кеңінен таралып, сәнге айналды. Әлемнің 56 елінде таралған әдістеме біздің мемлекетімізде де бар. Менталды арифметика орталықтарына баратын балалардың саны ай сайын артып, есепке жүйріктерінің қатары көбейіп келеді. Бұл әрине менің ойымша жақсы үрдіс. Ал сіздің пікіріңіз қандай, құрметті көрермен? Хабарласып, ойларыңызбен бөлісе отырыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 75-71-32, Астана қаласының коды 71-72 екенін еске саламын. Ал мен сіздерге таныстырып кетейін, жаңа ғана қасымда есептеген жігіт Жахангер. Жахангер, сен жаңа бізбен есептедік екеміз, е? Сен қазір жасың нешеде? Менің жасым 9-да. 9-да. Ал менталды арифметикаға неше жасыңнан бастап бардың? Мен 6 жасымнан менталды арифметика ұйымына қатысып жүрмін. 6 жасыңнан? 6 жасыңда сен мектеп қабырғасына әлі барған жоқсың? Бірінші, мен бірінші сыныпқа барып, содан ғана бардым. Бірінші сыныпқа алды мен бардың, содан кейін? Бір айдан кейін ба, жоқ әлде бір-екі айдан кейін бардың ба? Бір-екі айдан кейін. Бір-екі айдан кейін. Сен өзің барғың келді ме, жоқ анаң қатысасың деп апарды ма? Анам менен сұраған, қатысасың ба, мен иә қатысам дедім. Сен демек білдің ғой, менталды арифметика не екен? Иә. Есепке өзің жақын болдың ба? Мамаң, немесе әкең, есепке жақын ба? Сұрайсың ба, анашым, мектеп қабырғасында математика сабағынан қанша алып жүрдіңіз деп сұрайсың ба? Жоқ. Жақсы, енді өзің алғашқы қызығушылық танытқан сәті несіңде ме? Арифметика, менталдық арифметикаға. Бірінші рет барғанда. Бірінші рет барғанда қатысқан кезінде? Осы абакус дегендерді көріп, қатты қызықтым. Демек саған бірінші абакус қызықты болды, е? Ол не екен деп қызығушылық содан таныққан боларсың, содан кейін бардың, е? Бірінші рет барғанда сол кезде ғана көрдім абакус деген не екен. Абакус деген не? Ол тастардан құрылған бір... Шот, е? Есеп шот, е? Ал алғашқы рет барған кезінде нәтижеңді қанша уақыттан кейін көрдің? Өзің жақсы есептей бастаған нәтижең қай кез болды? Жарыстар болды қой сендерде, е? Иә. Қанша жарысқа қатыстың? Нешінші орындар алдың? Мен соңғы рет Алматыдағы жарысқа қатыстым. Сол жарыста чемпион болдым. Чемпион болдың. Ең алғашқы рет Астана қаласында өзі аралық жарыстар болды ма? Иә. Ол қанша айдан кейін? Сен барғаннан кейін бір екі ай ма, үш ай ма, қанша айдан кейін сен алғашқы жарысқа қатыстың? Сол есіңде ме? Жоқ. Ол есіңде емес, е? Тек чемпион болғаның есіңде, е? Қазір біз ары қарай жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Алло? Алло? Алло, сәлеметсіз бе? Мен есімім Жандос болады. Алло, менің есімім Жандос болады. Астана қаласынан андап тұрмын сендерге. Өзім математика туралы жақсы білемін. Екі жүз мың қосам 400-ге. Жақсы, құрметті көрермен, хабарласқаныңызға, пікір білдіргеніңізге рахмет айтамыз. Біз ары қарай Жахангермен жалғастырайын. Жахангер, өзіңнің бауырларың бар ма? Бар. Бар. Бір інім бар. Інің кішкентай ма, нешеде? Бір жас, 4 айда. Кішкентай ғой. Ертең ініңе үйретесің бе өзің? Иә. Өзің сыныптастарың арасында ойын ойнаған кезде жарысып ойнайсыңдар ма, жоқ әлде мектепте класта өзің жалғыз қатысасың ба? Бұрын қатысқан балалар болған, бірақ олар кетіп қалған, 5-3 деңгейді бітіріп.
Сен қазір нешінші деңгей дейсің? Мен қазір 8-ші деңгейге келдім. Жалпы қанша деңгей бар? Жалпы 10 деңгей бар. Соған жетсем деп мақсат қойып отырсың қалдыңа, иә? Иә. А сенің арманың не қазір? Осы менталды арифметиканы оқып біткеннен кейін қайда барам, не істеймін деп ойлайсың? Мен бір жақсы мектепке түсіп, емтихан тапсырып. Емтихан тапсырып, Англиядағы мектепке түскім келеді. Ал сен математика ғылымдарын докторы болғың келмей ме? Мен ғалым болғым келеді. Болғың келеді, иә? Иә. Ал сен мұғалімдерінен сұрайсың ба, осы 10 деңгейді бітіргеннен кейін ары қарай мен не істеймін деп сұрадың ба? Тағы жалғастыруға бола ма деп сұрап едің? Жоқ. Демек, сен бір деңгейді қанша уақыт оқисың? Бір ай, бір жарым. Бір ай? Әлі, бір, немесе, алтай шығар. Бір жарым ай. Алтай сайын емес па ол деңгейдің өсетіні? Жоқ. Жақсы, оның біраздан кейін мамандары келеді, мамандарынан сұрастырамыз. Жахангер, айтшы, өзің оңай есептейтін қанша таңбалық есептер? Бір таңбалы. Бір таңбалылар. А екі таңбалыға келген кезінде шатасасың ба? Кейбір кезде шатасам. Жақсы. Құрметті көрермен, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен мына жігітті көріп отырып, өте қуаныштымын. Мен деп балам қазір үшінші сыныпта, барбастанымыз Алтай болды. Өте керемет. Мен өзім математиканы балама қазіргі программаны түсіндіре алмаймын, үшінші класстың математикасын. Мен балам ашатынан менің көзім ашылып, керісінше мен баламнан сұрайтын болдым. Балам негізі берген бір деген мына баланы өте ақылды, өзі түрмен де көрініп тұрады ғой, математиканы оқитын бала түрмен көрініп тұрады. Математиканы қазірден бастап білген бала келешекте де жолда фундамент болады. Мен соған келіп баламды бердім, қазір өте жақсы, басқа ата-аналарға да беруге кеңес беремін. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарласқаныңызға, пікір білдіргеніңізге рахмет. Дегенмен де бізде әлі де көрермендеріміз бар, ата-аналарымыз бар, көбінесе менталдық арифметиканы қолдамайтындар да бар арамызда. Себебі балаға әртүрлі зиян жағы да бар, және де оның қолдайтын жағы да бар. Оны сәлден соң өзінің мамандарынан сұрастырамыз. Ал мен ары қарай кішкентай Бота ханымызбен сұхбаттасқым келіп тұр. Жахангер, айта қойшы, сен мектепте оқып жүрген, мектепке барған кезінде бірінші мектеп табалдырығын аттадың. Одан кейін менталдық арифметикаға қатысып жүрген кездегі екеуінің айырмашылығы бар ма математикадан? Иә, бар. Бірінші бармай жүрген кезінде математикадан қандайсың, ал арифметикаға қатысқаннан кейін қандай болдың? Мен әуелі қатыспаған кезінде мұндай математиканы жаман шығаратын едім. Ал қазір қиын есептерді мен сабақта, әр сабағым 40 минуттан болады, соның жартысында ғана істеймін. Тез есептейсің деген екен? Иә, бар ол есептерді. Ал есте сақтау қабілетің қандай болды? Мысалы, ана тілі жаттау берген кезінде, осы менталды арифметика қатыспай тұрған кезінде тез жаттайтын бедің, жоқ әлде нашар жаттайтын бедің? Тез жаттайтын едім. Ал одан кейін? Кішкене нашар алып қалдым. Менталды арифметикаға барғаннан кейін нашарланып қалдың ба? Керісінше шығар, иә? Басқа сабақтардан ғана. Басқа сабақтарың қалып қойды ғой, демек. Кішкене. Құрметті көрермендер, біз шағын жарнамадан кейін мамандарды шақыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Білім нарығында дәстүрлі математиканың алдын орап бағы жанып тұрған менталды арифметика есеп пе, есеп шот па? Менталды арифметика осы ғылымның, білімнің шоуға айналған түрі.
Яғни бір керек емес элементтердің әсерінен баланың бір гений көрсету, әйтпесе қарапайым қабілетті бір әлемдік талант ретінде көрсету, ол білімді, ғылымды өлтіретін дүние. Что, где, когда деген Ресейде Совет одағының кеңес уақытынан келе жатқан бір бағдарлама бар, телебағдарлама. Соның адамдарының барлығы тек қана жатпен жұмыс істейді. Ешбір жаңалық ашқан жоқ олар. Ал мынау КВН деген бір, клуб веселых и находчивых деген. Оның балалары, олар керісінше шығармашылық жұмыспен. Бір тың бір ойды айтуға, жаңа бір пікір айтуға, жаңа бір ой салуға қозғайды мысалы. Сондықтан әлгі менталдық арифметиканы тек қана жатқа жұмыс істейді. Қалай болғанда да дәстүрден гөрі менталды математиканың мерейі үстем болып тұр. Калькулятор қазақ балалары әлемнің әр түкпіріндегі халықаралық жарыстарда озып, жүлдегер атанып жатыр. Математик ғалымдар мен мұғалімдер бұл аңқау елге арамза молданың кейпін көрсетушілер деп арагідік дабыл қағып қояды. Мектеп бағдарламасында біз мәселе есептер шығарамыз, сөз есептер шығарамыз. Жалпы енді бұл ментальная арифметиканы баланы ауызша есептеуге, жылдам есептеуге баланы дамытады. Жаңағы периметр аудан табу, оған ментальная арифметиканың пайдасы жоқ оған. Ментальды арифметиканы 2 жыл игерген Ерсұлтан соңғы 5 айдан бері орталыққа баруды доғарған. Оған себеп әкесінің рұқсат бермеуі, шамасы әкесінің көзі жеткен болар. Есепте алмай отым. Әйткенмен нарықтың басты талабы сұранысқа орай қызмет ету. Баласын осы орталыққа беріп жатқан атана ментальды математиканың құпия сырына аса мән бермейді. Бірінші сынып қалған кезде есімізде болса, мынандай бір шығырық жасап беріп, шығырықтың бойына сақиналар бекітіп беретін. Біз қосатынбыз. Біреу, екеу, екеу, үшеу деп. Ал ментальды арифметикаға келген кезде осы шығырықтағы үлкен бөлікті біз үлкен шоттарға, есеп шоттарға әкеп, осы тастарды мынаған әкеп тілдік, тіздік. Миы күннен күнге дамып келген оқушыны бір құрылғыдағы 5-6 таспен шектеуге келмейді. Осыны біз дамытсақ, осыны берсек, барлығы бір құдірет, барлығы бір кемеңгер болады екен деген кейде бір қасаң пікірлер бар. Логиканы шектейді, адамның мысалы жалпы ойлау қабілетін шектейді. Ментальды математика жайлы мамандардың пікірі осындай. Шымшық сойса да, қасапшы сойсын деген бар. Әр нәрсенің ақ қарасын маманнан артық ешкім білмейді. Қалғаны тұтынушының еншісінде. Өздеріңіз көргендей, менталды арифметиканың пайдасы мен қатар зияны да баршылық ойша есептеу кезінде жадымыздың көп белгілері сол ақпараттар және кейін есте сақтау қабілеті нашарлай түседі деген тұжырым бар. Бұл қаншалықты орынды пікір? Физика-математика ғылымдарының докторы профессор Нұржан Бұқатаевтан сұрайық. Аға, қош келдіңіз. Сіздің біздің қазір бүгінгі тақырыбымызға байланысты пікіріңіз қандай? Қолдайсыз ба жалпы менталды арифметиканы? Енді қазір менталды арифметика Қазақстанда көп кездесетін орталықтардың бірі болып отыр. Россияда да басқа елдерде бар. Мен тарихтан көрсек, бұл ерте заманда Вавилония, Египетте пайда болған. Одан кейін қытайлар мен япондықтар одан идеяны таратқан. Одан кейін қазір кезде 94 жылдан бастап осы Қазақстан, Европа, Россия, Америка елдерінде де осы таралып жатыр. Бұл енді ең негізгі мақсаты жас балаларды тез есепті үйрету. Тез есепті үйрету. 4 пен 12 жастың арасында балаларды үйретеді деп есептелінеді. Бірақ енді бұл адамның нағыз ой кемелінің толысып келе жатқан кезі. Сол уақытта жаңағыдай тез есептеудің қажеті бар ма деген сұрақ туады. Шындап келгенде оның аса қажеттілігі жоқ. Кейде мына адамның баланың логикалық қабілетін дамытады деп жатады. Кейде оның еске сақтау қабілетін дамытады деп жатады. Бірақ олардың бәрі шындыққа сәйкес келмейді. Шында да математикадан математикаға ортақшылықтары аз ментальды математиканың. Математика дегеніміз нағыз логикалық ойлауды дамытатын, нағыз еске сақтауды қабілетін дамытатын ғылымдардың бірі, ерекше ғылымның бірі.
Сондықтан бұны математика араластыруға болмайды. Бұл біздің атақты Қазақстан математигі, әлемдегі белгілі математик Асқар Жұмаділдаев ментальды математика деген цирк деп жазып жүр интернетте. Шынында да солай. Ол ертең сол ойлаумен қалыптасып қалған, ментальды математикамен қалыптасқан бала ертең бір математикадан керемет жоғары жаңалық ашады деп есептеуге болмайды. Одан кейін керемет бір ғалым шығады деп есептеуге болмайды. Ол тез дәл бір уақыт сәтінде тез есептеу мүмкін, сандарды қосу, алу, көбейту деген сияқты. Бірақ оған қазіргі заманда компьютер, басқа заттар бар жерде аса қажеттілік жоқ қазіргі заманда. Сондықтан ментальды математика дегенді оны оның менеджерлері, маркетологтары интернетте керемет мақтап асырып жатады. Оның көбісі шындыққа сәйкес келмейді. Кәсіп көзі дейсіз ғой. Кәсіп көзі. Сондықтан Россияда орта есеппен біздің теңгеге салыстырған санағанда 30 мыңнан 50 мыңға дейін айына төлеп жатады. Ол жылына 10 айда 300 мың, 500 мың деген ақша. Ол қарапайым халыққа әжептәуір күш. Оның орнына жаңағы күнделікті математиканы жақсы оқыған бала, оның да ойлау қабілеті, еске сақтау қабілеті жақсы дамиды. Одан кейін кроссворд бар, ребус бар, шахмат бар, спорт бар. Осыларды араластырып, баланы дамытудың ең жақсы көздері солай деп есептеймін. Ал ментальды математика, оның жаңағы интернетте жазып жүрген көп асыра сілтеушілік бар. Менің ойымша солай. Аға, қараңыз, енді мен сияқты аналар баста балалары мектеп табалдырығын аттайтын кезінде баласына математиканыңға жақын болсын деп шатасып осы арифметикалық есептеуге беріп жатады қосымшаға шатасып. Ал кейіннен өзі түсінгеннен кейін баласының қиналғанын мектеп қабырғасында білім алып жүрген кезде математикадан нашар есептеп жүреді, бірақ арифметикалық жаңағы сабақта керемет есептейді, жүлделі орындар алып жатады, бірақ мектепте басқаша. Ал енді сол баланы мектепте қалай сүйіспеншілігін арттыруға болады математикаға деген, арифметикадан басқа? Енді математика дегеніміз негізінен тек сан ғылымы ғана емес. Математика дегеніміз өте ұлан ғайыр ғылым. Оның ішінде біздің қоршаған ортамыздың әртүрлі құбылыстарын, сипаттамаларын, модельдерін жасап, соны қалай дамыту процесімен айналысатын ғылым. Сол космосқа ұшып жатқан ракеталар болсын, самолеттер болсын, солардың бәрінің қозғалысын, траекториясын алдын ала есептеп, қандай аралықта, қандай жылдамдықпен өтуі керек деген сияқты, осылардың бәрін математика мен физика қосылып атқарады. Оған қазіргі уақытта дәл соған ментальды математиканың ешқандай қатысы да жоқ, қажеті де жоқ. Қазіргі уақытта ең керемет қажет ғылымдардың бірі компьютерде сөйлету, ғылымды компьютерде сөйлету. Соның модельдерін жасап, программасын жасап, компьютер тез есептейді. Бұрынғы кезде адам шахматтың компьютерді жеңеді деп ойлайтынды. Қазіргі заманда компьютер жеңеді, өйткені оның программасы тез есептейді компьютер, ол оптималдық шешулерді тез табады. Сондықтан қазіргі заманда баланы дамытудың, ойлау қабілетін дамытудың басқа жолдарын бар, көп, соны таңдап алуға тырысу керек. Ал неше жастан бастап баланы жауапкершілігі артуға, есепке беруге болады, баулуға болады? Енді математиканың негізгі қалыптасуы 7-ші классқа дейін болады. Одан кейін 7-ші сыныптан бастап па, жоқ, дейін ба? Жоқ, 7-ші сыныпқа дейін негізгі математиканың негізгі негіздері беріледі. Одан кейін 7-тен бастап ары қарай баланы математиканың терең-терең сан функция бар, логикасы бар, әртүрлі тарауларға бөлініп кетеді. Математика деген өте тараулары көп, жапырақтары көп, үлкен ғылым. Ол ғылымды меңгеруге бір саласын мына функционалдық анализ, дифференциалдық теңдеулер деген басқа да басқа ықтималдықтар теориясы салалары өте көп. Оның бәрін меңгеруге мүмкін емес. Соның бір саласын жақсылап меңгерген адам болашақта үлкен жетістіктерге жетуге болады деп есептеуге болады. Жаңа логика деп жатсаға, логиканы арифметикалық, менталды арифметика жоятыны рас па? Менталды арифметика деген тек сандарды тез есептеудің бір түрі. Онда керемет логика жоқ.
оны қайдан қалай шығып жатқанын онда түсіндірмейді. Вот екі қолмен, екі саусақпен қозғалыстар арқылы сандарды қалай тез алып, қосу, көбейту сол негізгі түсінетіндері. Онда логикалық негіз жоқ негізінен. Сондықтан ол логиканы дамытады деп есептеуге болмайды. Жахангер, сіздің жолыңызды қуамын деп отыр. Біздің балаға қандай кеңес берер едіңіз? Неден бастаса екен? Кеңес ең біріншіден қызығушылық. Жалпы әлем деген өте керемет ауқымды нәрсе. Оны қызықтыратын заттар көп қоршаған ортада. Сондықтан ең бірінші ғылымға деген қызығушылық керек. Біреулердің мысалы жастайынан бастап біреулер химияға құмар болып келеді. Біреулер физикаға, біреулер математикаға. Сол қызығушылықты ата-аналар арттырып, соны жетелеп отыру керек. Сосын тек әлемде ғылымда бір жетістікке жету үшін тек сонымен ғана айналысып қоюға керек. Адам жан-жақты болып өсу керек негізінен. Оның ішінде спорт та бар, өнер де бар, музыка да бар. Соның бәрін жан-жақты, оның бәрі ғылымда да жетістікке жетуге әсер етеді. Әсіресе мысалы үлкен классикалық музыканы тыңдап, үлкен-үлкен жаңалықтар ашқан ғалымдар бар, математиктер бар, физиктер де бар. Сол сияқты керемет жақсы әдебиетті оқып, оның да әсерін тигізген физикада мысалы Эйнштейн айтады, маған ең көп әсер берген Достоевскийдің романдары деп жазған екен. Білімде дейсіз ғой. Рахмет аға, біз құрметті көрермендер шағын жарнамаға үзіліміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Бала жан-жақты даму үшін қазіргі таңда барлық жағдай жасалған. Білім беру саласында да тың бастамалар баршылық. Соның ішінде ментальды арифметикаға көптеп көңіл бөлінуде. Бұл балаларға кез келген есептерді ойша калькулятордан жылдам есептеуіне көмектесетін арнайы жүйе. Меңгеріп алып кету үшін балаларға 1,5-2 айға дейін уақыт кетеді, жасына қарай. Егер 4 жастан болса, 2 айға дейін созылады. Егер 7-8 жастан болса, 1 айдың ішінде алып кете алады балалар. Ойша есептеу есте сақтау қабілетін жақсартып, аналитикалық ойлауды дамытады. Ментальды арифметиканы оқып меңгеруге кем дегенде 8 ай уақыт кетеді. Оның 10 деңгейі бар. Күн өткен сайын есептеудің бұл түріне қызығушылық танытатындардың саны артуда. Маған ұнайды, өйткені көп есептер, апайымды ұнайды. Конкурстарға, жарыстарға қатысып жатырмыз. Нашар шығаратын тақтаға шығарғанда, ал қазір беспен оқимын. Бүгінде Астана қаласында ментальды арифметиканы оқытатын орталықтың саны 80-нен асады. Оқу құны айына 14 мыңнан басталады. Аптасына 1-2 рет. Балалар топқа бөлініп оқиды, яғни кіші топтарда 4, ал кеңейтілген сыныптарда 8 баладан оқытылады. Демек, әр орталық бір сыныптан айына орташа есеппен 60-112 мың көлемінде табыс табады. Баланың жан-жақты жетілуіне ментальды арифметиканың көмегі зор. Зейінділікті дамытуға, әртүрлі айла-тәсілдерді қолдануға, бала миының жақсы дамуына жәрдемдеседі. Осылайша баланың дүниетанымы кеңейіп, математика, физика, химия пәндеріне деген қызығушылығы арта түседі. Әлем бойынша ментальды арифметикамен айналысатын балалардың саны 5 миллионнан асады екен. Ал Астанада өздеріңіз сюжеттен байқағандай ментальды арифметиканы оқитын орталықтардың саны 80-нен асады. Оқу құны айына 14 мыңнан басталады. Аптасына 1-2 рет, демек ұсыныс болған соң сұраныстың да барын білдіреді. Студиямызға келесі қонағымызды шақырайын. Бибігүл Амантайқызы, ментальды арифметиканың оқытушысы. Сәлеметсіз бе, Бибігүл ханым? Төрлетіңіз. Расымен де сұраныс өте көп қой? Сұраныс негізі бар. Және ол жылдан жылға артып келе жатыр. Өткені жаңағы қазіргі жоғары технология заманында біздер балаларымыз көшбасшы болып кетіп тәрбиелеу керекпіз. Ол жан-жақты дамыған бала болу керек. Алғыр. Ал біздің бағдарлама бұл ең бірінші математикалық бағдарлама емес.
Бұл ойша есептеу жүйесіне негізделген 4 пен 12 жас аралығындағы балалардың ақыл ой қабілетін дамытуға. Бір сөзбен айтқан кезде миды жұмыс ету гантелі деп айтуға болады. Сіз айтып кеттіңіз 4 жастан бастап деп. 4 жастағы бала қалай ол баламен айналысасыздар? Ол бала әлі мектепке қабырғасына бармаған. Бала бақшада сан көп санды тани бермейді. Дұрыс, 4 жастағы бала әрине ол ойын баласы, ол сан танымайды біз келген кезде. Біз санды алдымен танытып үйретеміз, жазып үйретеміз, және сабақтар ойын түрінде өтеді. Тек қана содан кейін ғана абакус беріліп, оған ақырын қарапайым есептер ғана үйретіледі арифметикалық. Абакус пен ойнап кетіп, абакус сындырмай ма? Мысалға, абакус мынау үлкен балаларға арналған абакус. Өкінішке орай мен жаңа кішкентай балаларға арналған абакусты алып келмеппін. Ол кішкентай ғана түрлі түсі, яғни үлкен болып жасалынған. Балалардың жаңағы ұсақ моторикасын дамытуға бейімделген, өткен мұнан бәрі үшкір болып келеді. Екі қолмен жұмыс жасайды бала. Оң қолмен қатар, сол қолмен қатар жұмыс жасайды. Мен білуімше жапондық тәсіл де бар екен, және түріктік тәсіл дегенді де естідім. Олар қалай айырмашылығы неде? Мен енді менталды арифметика бойынша сарапшы емеспін. Ең кең тараған менталды арифметика бойынша Малайзия түрі бар екен білем, жапондық түрі бар екен білем, әлемде ең тараған. Мен келіп отырған орталық ол малайзиялық түрін береді. Ол 93 жылдан бастап жұмыс жасап жатыр бүгінде. Оның негізін қалаған профессор Дина Вонг, және 80-нен астам әлемге елге тарап тұр. Және дүние жүзінде ең үлкен осы менталды арифметикадан жарыстар ұйымдастырған рекордтар, Гиннес рекордтар кітабына енген жыл сайын. Биыл мысалы 25 жыл сол Малайзиядан басталған орталыққа 25 жыл. Сонда 25 жылдық тәжірибесі бар. Және Жапон, Қытай ғалымдарымен негізі зерттелген қаншалықты менталды арифметика тиімді деген балаларға. Және осы Ресей мемлекетінің Москва педагогика институты, біздің Алматы қаласында орталығымыз бар, бірге отырып ғылыми жұмыс жасап жатыр негізі. Жаңағы менталды арифметика балаға қаншалықты тиімді. Жаңа менталды арифметикаға бармаған оқушылар мен барған оқушыларды салыстырған кезде менталды арифметикаға барған оқушылардың деңгейі жоғары екенін көрсетеді. Жетістіктері де мектеп қабырғасында. Жақсы, қазір ары қарай жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым бар еді. Жаңа Жахангермен сіздер сұхбаттасқан кезде айтып жатыр да, математикадан жақсы болғанмен мен басқа сабақтан нашарлап кеттім дейді. Бұл бірінші сұрағым. Баланың жалпы тұлға ретінде дамуына меніңше кедергі жасайтын сияқты. Бұл бірінші сұрақ. А екінші сұрақ, жалпы арифметикалық мына орталық жаңағы ментальды арифметика бизнес ретінде дамып тұр ғой. Бұларда бірінші мақсат жаңағы бизнес жағдайын көтеру, иә? А баланың Қазақстандағы балалардың тұлға ретінде дамуына кедергі жасайтын сияқты. Бұл жерде ата-ана да үлкен шешім қабылдап, ойланып барып жіберу керек сияқты. Бұл ментальды арифметика. Жалпы мына жерде мұғалім апай отыр. Бұл кісілер басқа сабақтары қалай соған бақылау жасай ма екен? Және де сұрағым. Жақсы, сауалыңыз орынды. Жалпы мен де жаңа осы сауалды қойғым келіп отыр еді Бибігүл апай сізге. Жахангер айтып кетті. Мектепке барғаннан кейін менталдық арифметикамен айналыса бастағанда мен басқа сабақтарды нашарлай бастадым деп. Сонда есте сақтау қабілетіне бұл зиян келтіреді ме? Басқа сабақтардан үлгерімі төмендеп қалып жатыр ма? Енді қараңыз, бұл жалпы дамытады дейміз біз. Есте сақтау, жаңағы көзбен фотографиялық жадында сақтау деп. Сабақ көбіне бізге ата-аналардың пікірін айтқан кезде ағылшын тілдерін үйренуге көмектеседі деп айтады. Тез есте сосын музыка пәндеріне көмектеседі деп айтады. Өйткені жаңағы ноталық таңбалар ғой. Таңбаларды елестету қабілетінде. Ал бірақ негізі бұндай статистика жүргізіліп тұрған жоқ. Менталды арифметикаға барғаннан кейін оның сабақтары үлгерімі түсіп кетті деген статистика жалпы жүргізіліп жатқан жоқ. Зерттедіңіздер ме? Жаңа естіп жатырмыз дедіңіз. Зерттеу жүрген жоқ. Ол зерттеу, ол балаларды бір зерттеуін жасады ғой. Бірақ біздің орталықта келген балаларда біздің сабақ үлгеріміз түсіп кетті деген пікірлер болған жоқ. Олар керісінше айтады. Бізге бұл көмектеседі дейді. Жеке тұлға болып қалыптасуына зиян келтірмей ме деп сауал қойды. Енді қараңыз, жеке тұлға дегенде бізде жаңағы республикалық бірінші өз орталық ішінде байқаулар өтеді.
сосын республикалық байқаулар өтеді. Республикалық байқаулардан өткен балалар халықаралық деңгейдегі байқауларға барады. Сол кезде баланың жаңағы Қазақстанның көк туын желбіретіп келеді. Неге ол жеке тұлға ретінде қалыптасып, оны келтіру керек? Жақсы, Бибігүл апай, жаңа Жахангер айтып кетті, 10 деңгей бар деп. 10 деңгейден кейін бала не істейді? Иә, негізі 10 деңгей бар. Күнделікті өмірінде қолданады. Ол тек қана жаңа... Ары қарай дамытпайды? Жоқ, ойша есептеу дегеніміз, жаңа айтып тұрмын сізге, ол как миды жаттықтырушы құрал ретінде деп. Оған есінде жадында қалады, мысалы біз велосипед теуіп үйренсек, мәңгі есімізде қалады ғой. Немесе музыка сабақтарын домбыра үйренсек, фортепиано үйренсек есімізде қалады ғой. Сол сияқты ол біздің жадымызда қалады. Ол күнделікті өміріне жалғыз қолданылады. Сонымен қатар оның жаңағы дағды пайда болады ода. Фотографиялық есте сақтауы, кез келген алғыр болуға жаңа, естіген бір ұғып алу дағдылары қалады ода негізі. Бұл ал математикалық жалпы мектеп қабырғасындағы математикасына кедергі бермей ме? Кедергі бермейді дегенде біздер, мысалға, мен тағы айтам, біз математикалық бағдарлама емеспіз. Бізге келетін балдар, қосу, азайту, бөлу, көбейту, арифметикалық амалдар, соған көмектеседі оларға. Әсерлері бар ма? Теріс әсер сұрап тұрсыз. Жоқ, математика... Біздің балаларымыз физика-математика мектептеріне түскен балалар бар. Мысалға, грант бойынша, Назарбаев зияткерлік мектептеріне түскен балалар бар, дарын мектептеріне түскен балалар бар. Олар атанылар осыны көмегімен түсті деп, мысалға, сондай пікірлер жатып бізге. Нұржан аға жаңа жоққа шығарып жатыр менталды арифметиканы. Сіз естідіңіз ғой? Естідім. Өзіңіздің пікіріңіз айтып кетсеңіз енді. Енді 80 елге тарап, бұны да ойлап шығарған адам профессор болса, енді әр жерде әр түрлі пікір болады ғой. Сондықтан ол пікірді да мен мысалы қалай айтсам екен, ондай да пікір болу керек деп ойлаймын. Жақсы, сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Алдымен көрерменге берейік. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен Жахангердің әдеттедім, жаңа айтайын дегенім, ол қобалжып, мен сабақтан нашар оқып қалып деп, негізінде ол дистен оқиды, бар сабақтан. Осы ментал арифметикаға барғалы, наоборот, оқуы жақсарған сияқты математикадан. Барлық балалардан бірінші шығарып есепті, қалған сабақтарда дистен оқып жүр ол. Соны айтайын дегенім. Балаңыз шатасып қалған ғой демек. Ал Жахангер, сен шатасып қалдың ғой деймін, да? Шатастың ғой. Басқа сабақтардан айтып жатыр жақсы, сабағы жақсы. Осы мектепке барғаннан кейін әжең хабарласып айтып жатыр. Жақсы ма? Кейбір сабақтарда математикада бәрінен жақсы, кейбір сабақтарда қате болып қалады сондай. Анда-санда болады. Іштең етпейді. Құрметті көрермендер, біз шағын жарнамаға үзілеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Тікелей эфирде шаңырақ бағдарламасы. Бүгінгі тақырып есепсіз есеп немесе менталды арифметика. Дилеммасы. Өз ойларыңызды ортаға салып, пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар. Ол үшін 75-71-32 байланыс нөміріне хабарласуды ұмытпаңыздар. Астана қаласының коды 71-72 және де әлеуметтік желідегі Instagram, Facebook, ВКонтактедегі парақшаларымызға пікір қалдырып, сұрақтар жолдасаңыздар болады. Ал мен келесіз қонағымызды студияға шақырайын. Даниял және әжесі Айман. Қош келдіңіздер. Сәлеметсің бе? Сәлеметсің бе? Сәлеметсің бе? Мұнда отыра қойыңыз. Мұнда отырыңыз. Даниял, сен қанша жыл болды айналысып жүргеніңе менталды арифметикамен? 4 жыл. 4 жыл. Нешінші деңгей? 9-шы. 9-шы деңгей. 3-ші. Жетістіктерің қандай? Жетістіктерім. Өзіңе ұнай ма? Иә, ұнайды. Жарыстарға барасың ба? Иә. Жүлделі орындар алып. Иә. Бұл сенікі ме? Даниялдікі. 3-ші орындар. Алғашқы ең ұсыныс жасаған кім? Менталды арифметикаға қатысасың деп. Өзің бе жоқ әлде анаң ба, әжең бе? Әкем және әжем. Не себептен әжесі, айтыңызшы? Енді Даниялды сол болашақ үшін бергіміз келді. Биіктен көргім келеді, жан-жаннан дамылсын.
бойынан сондай шығып көрдіңіз бе математикаға жақын? Математикаға барғалы бала бақылауларын жақсы жазады бәрін. Бірінші жазады, 4-5-ке оқиды. Математика постоянно 4-5 жазады. И сабақты да жылдан шығарады сабағын. Вот даже мына дүкенге барғанда, тек кассаға келгенше ол бәрін-бәрін санап, біз кассаға барамыз, ол уже бәрін біліп. Өзі есептейді. Иә. Даже дүкеншілерге айтқанымыз да бар, дұрыс санамағанын бізге. Неткен дұрыс. Алғашқыда бармай тұрғанда нешінші сыныптан бастап? 4-ші сыныптан, да? Таң алба, 4-ші сыныптан бар. 4-ші сыныпқа дейін сабағы қандай болды? Бала сабағы жақсы болды. 4-ші неге барып жүрді? Бала бақшаға. Сонда уже бала санау біліп жүрді. Мен дүкенге барып, сүт, нан алып келеді, сдачасын бәрін алып келеді, дұрыс санап бәрін. Демек баланың өзінің бойында бар болып тұр. Бойында болып тұр, иә. Бойында болып тұр, бала тоже жақсы санап, бәрі санап жүрді. Сол үшін, сол неге бердік енді жақсы болар. Бергеннен кейін одан да жақсы жетістіктерге жетті деп ойлайсыздар? Жеттік, иә. Бала міне грамота алды, кубок, медаль алды. Неге барды? Грамота неге де барды? Мюнхен, Германияға барып тоже сол не алды. Ал өзің басқа сабақтардан қандайсың? Жаттау? Жақсы. Беспен оқисың ғой қалған сабақтар? 4-5-ке оқимын. Есте сақтау қабілетің жақсы ма? Жақсы, жақсарып кетті. Ментальды арифметикаға барған соң. Сол ментальды арифметикадан шаршайтын кездерің бола ма? Бармай ақ қояйыншы бүгін, екі күн бармайыншы, бір осы күн бармай ақ қояйыншы деген жоқ па? Шын ниетіңмен барасың ғой. Иә. Жақсы, Нұржан аға, көріп отырсыз. Жетістікке жеттім деп отырған баланы. Пікіріңіз сіздің. Бұндай балдардың демек бойынан көрген екен ата-ана менталдық арифметикаға беріп отыр. Одан да жақсы жетістіктерге жетті деп отыр. Ол енді салыстырмалы деп ойлау есептеуге болады. Енді оның дәл сол менталды арифметиканың арқасында осындай жетістіктерге оның алдында өзінің ой қабілеті берілген сол даму кезі ғой. Онсыз да мүмкін сонда жетістіктерге жету мүмкін бе деп. Мынау да көмектесіп кетті. Шапшаң шапсаң санайды бала. Бақылауда бірінші жазып, 4-5-ке оқиды бала. Алдында тоже солай оқып жүрді. Енді мынаған ментальды арифметикаға барғанда наоборот нәтижесі жақсы болып көрініп жатыр бізге. Біз өкінбейміз бергенімізге, баланы соған бергенімізге. Ойлаймыз, өзіміздің ойымыз дұрыс бердік деп баланы. Сандарды тез есептеуге жәрдемі бар әрине. Жәрдемі бар. Бір жерге барсақ та өзі санап, бәрін тек санап уже бәрін біліп тұрамыз біз. Мүмкін осындай жетістіктерді жеткенге, осы жетістіктерге жеткен кезде бала одан санмайын ашылған болар? Ашылады, бала ашылып, иә, иә. Ол да әсер етеді. Ал математика сабағында шарттарды бақылау жазған кезінде, логикалық есептерді шығарған кезде қандайсың? Кідіріп қалмайсың ба? Менде алгебра. Алгебра, қазір алгебра, кешір. Математика болып, қазір алгебра. Шарттарды берген кезінде логикалық есептерге қандайсың? Логикалық есептерге жақсы. Кідіріп есептейсің бе? Жоқ әлде мына есептен қарағанда? Кейбір есептерде менталды арифметика көмектеседі, кейбір есепте мысалы формулалар сондай. Формуламен есептеу қиынға соға ма саған? Иә, қиын. Өйткені формулалар жаттау керек, соны шығару керек. Сен тек тез есептеу ғана болып тұрады ғой ойында, иә? Иә. Бірақ төртінші сыныптан алтыншы сыныпқа дейін маған менталды арифметика көмектескен. Бақылауларда, мысалы, мен сыныпта бізде математика болғанда, төртінші сыныптан бастап, сол мен содан ең бірінші шарт болғанда сосын апайға тексертуге апарам. Сол апай айтады дұрыс деп бәрі. Содан кейін мен жақсы бағалым. Содан кейін сен тастамай барып жүрсің ғой, қалдырмай. Жақсы, енді қазір 9-ші деңгейдесің, 10-ші деңгейің қалды. Соны оқып болған соң не істейсің? Соны оқып болған соң сол қалай дамытасың ары қарай? Мен қосымша математика сабақтарға барасың? Иә, барам. Алгебрадан және геометриядан барам. Мектепте? Жоқ, мектепте емес ана. Қосымша деген не? Геометрия жаңа болып жатыр ғой, 7-ші класта 1-ші геометрия, алгебра биыл тек болып жатыр балада. 6-ші класқа сен математика болды, енді қазір сол алгебра неге енді кішкене оғанда
Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло? Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер. Тікелей эфирдесіз. Менің осы ментальды арифметикаға байланысты айтатын пікірім және бір сұрағым бар. Біріншіден, сұрақты кімге қойғыңыз келіп отыр? Алло. Сұрақты кімге қойғыңыз келіп отыр? Сұрақты мына оқытушыға. Бибігүл апайға. Бибігүл апайға, иә. Бір сұрақтан бастайын, иә, онда. Жақсы. Сұрағым, неге осы мұғалімдер өздерінің оқыту әдісін жасырады? Бұл неге жасырын түруде болады? Мен осыны білгім келеді. Екінші айтатын пікірім, Астана қаласы 70-ші мектеп-лицейінің жанынан ашылды кезінде. Біздің балаларымыз бірінші, екінші сыныпта оқып жүрген кезінде өздерін жарнамалап жазылған парақшалар таратылып, біз бір сыныптан 10-15 оқушы қатыстық. 6 ай уақыт өткеннен кейін мен өзімнің баламды шығарып алдым, өйткені ешқандай алға жылжу өзгерісті көре алмадым. Бізден кейін барлық сыныптың енді ата-аналарымен сөйлесіп отырамыз, барлығының кетіп қалғанын естідім. Ешқандай ешкімде өзгеріс жоқ. Бұл жерде бірінші менің айтатын пікірім, бірінші, әрине балаға ешқандай оқудың артығы болмайды, зияны артықтығы ол болады. Бұл жерде ең бірінші оқытушының оқыту дәрежесіне де көңіл бөлген дұрыс сияқты. Менің өзімнің сонда келген ойым, ол жерде оқытушының дәрежесі төмендеу болды, сондықтан балаларды алып шалмады алға. Сондықтан балалардың барлығы, біз бір сыныптан барған барлығымыз бірдей кетіп қалдық. 6-7 ай уақыт өткеннен кейін. 6 айға дейін мен әрине өзімнің күттім нәтижесін, может болып қалар деген үмітпен, бірақ ешқандай алға жылжыту көрінмеді. Сондықтан мен өз баламды алып кеттім. Сіз айына қанша төлеп отырдыңыз балаңызға осы оқуға? Енді 10 мыңның шамасы болды. Ол кезде өзіңіз айтып отырсыз, алты ай бердім, ешқандай нәтиже шықпағаннан кейін алып кетіп қалдым деп. Одан кейін басқа мектептерге берген жоқсыз ба? Біздің қаламызда өте көп қой ментал арифметика. Іздестірген жоқсыз ба? Жоқ, ол берілген жоқ. Өйткені мен әрине ол ментал арифметиканы көмектесетін білемін. Менің айтайын дегенім, оқытушының дәрежесіне көңіл бөлген дұрыс сияқты. Оқытушы балаларды алып шығатындай барлығын бірдей. Жақсы, құрметті көрермен, рахмет хабарласқаныңызға. Қазір біз шағын жарнамадан кейін сіздің сауалыңызға жауап беретін боламыз. Құрметті көрермендер, жаңа ғана бізге жарнаманың алдында көрермен сауал қойған, неліктен мұғалімдер оқу әдісін көрсетпейді, бізбен бірге бөліспейді деп сауал қойған Бибігүл ханымға. Бибігүл ханым, жауап беріп кетсеңіз осы жолы. Мен түсінгенім, оқу әдісін бес мұғалімдердің жаңа қайда оқитынын көрсетпейді деп айтқан сияқты. Оқу әдісін емес. Оқу әдісін дейді. Әдістемесін, оқу әдістемесін дейді. Неге, біздер көрсетеміз оқу әдістемесін. Бізде мысалы халықаралық деңгейде модераторымыз бар, Малайзиядан оқып келген, сол кісілер біздерді оқытады. Бізде ден жаңа үш ай сайын мысалы тест алып тұрады, ары қарай жетілдіру үшін білімімізді. Сіздер демек бөлісесіздер? Иә, бәрі педагогикалық біліммен бізде мысалға алынады, ең бастысы ол. Тағы бір сауалым бар, мысалы бұл абакуспен есептеген кезінде арнайы сандармен есептейді дағы, мектепке келген кезінде математика сабағынан кідіріп қалады да, бала қиналады. Өзінің формуласы бар. Мен сіз түсіндім. Мысалы, қазір әлемде ең кең тараған малайзиялық және жапондық арифметика әдіс тәсілі. Сондықтан ата-аналар ең басында әдіс тәсілі дұрыс таңдау керек деп ойлаймын. Кейіннен, мысалы, біз ең бірінші келдік қой Қазақстанға. Бізде жаңа кідіріп қалады деген жоқ. Бізде бірінші, екінші деңгейде барлық жаңа қосу азайтудың қалай қосылу керек тәсілін үйретеміз. Ал кейбір менталды арифметикалар, мысалы, 5, олар клин, мындай астыңғы үстіңгі тастар деген бар. Олар балаларды үйреткен кезде бірде мысалға 11 қосу 11 қосу 11 дейді да, қосу 9 десе жасай алмайды. Яғни формуланы бастапқы кезде олар үйренбейді. Осы есепке бірден кетіп қалады. Сіз мысалы деңгейіңіз сол үйренетін деңгейге жеткен жоқ. Ал бізде бірінші, екінші деңгей деген бар. Сол кезде бүкіл формула үйретіледі. Содан кейін уже осы есепке көшеді. Сондықтан балалар мүдірмейді. Жаңа
хабарласқан көрермен нәтиже көрмедім деді. Нәтиже көру үшін, мысалға, біздің орталыққа келсе мен... Демек, бұл кісі алаяқтарға ұрынып тұр ғой? Ұрынып тұр. Ондай да бар ғой? Ондай да бар. Оған, мысалға, мен жоқ деп айта алмаймын, жоққа шығара алмаймын. Сондай кісілердің арқасында сіздердің осы беру әдістемесіне сөз келіп жатады көбінесе. Сіздер оны ата-аналарға түсіндіруге тырысасыздар ма? Жиналыс арнайы жасап, ата-аналарды жинап көрсетіп тұрасыздар ма? Бізге келетін ата-аналар, өзімізге келетін ата-аналар. Көбінесе өз балаларын таныстарын айтып, тағы алып келеді, интернет желісімен келеді. Және түліктер, алғашқы түліктер бізде, мысалға, Пусговаретқа барған Данияр, ол біздің Құрманбай Данияр. Алғашқы жетістіктер сіздердің мектептеріңізден шыққан. Иә, Ілияс Тоқтарқан, ол да біздің оқушымыз, мысалға. Максим, ол да біздің оқушымыз. Бірақ көптеген жаңағы басқа орталықтар осы жарнамаларды өздеріне пайдаланады. Шындығына келген кезде. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда. Құрметті көрермендер, бізде тілшілеріміз жинап келген сюжетімізге зер салайық. Генилер ойлау жүйесі мен данышпандық қабілеттердің арқасында өз замандастарынан әлдеқайда алда жүретін жандар. Математикалық ғылыми еңбектерді оқу жүйесіне енгізіп, күрделі есептердің шешімін табудың әртүрлі әдістерін ұсынған әлемге танымал генилер аз емес. Атап өтер болсақ, Карл Фридрих Гаусс 2 жасында жұмысшыларының жалақысын дұрыс есептемеген әкесінің қателігін түзеген, ал мектеп қабырғасына аяқ басқанда 8 жасар баланың білімділігіне мұғалімдері таң қалып, математика сабағынан босатуды жөн санаған. Ампер Андре Мари аналитикалық механика атты Жозеф Луи Лагранжының күрделі еңбегін талдап, электродинамиканың іргелі заңдарын ашқан, сондай-ақ химия, поэзия және психология ұғымдары бойынша да елеулі еңбектер жазған. Оксфордта ұстазы қызметінің алғашқы жылдарында математикалық білім алмаған Стивен Хокинг оқулықты оқып өз студенттерін 2 аптаға басып озды. Ол теоретикалық физика саласы мен әлем заңдылықтарын түсіндіретін басқа да зерттеулерінің арқасында танымалдылыққа ие болған. Ол 7 бестселлер мен 14 сыйлықтың иегері. Теренс Тау 2 жасында балалардың көбісі жүрумен сөйлеуді енді үйрене бастаса, ол негізгі арифметикалық амалдарды орындаған. 9 жасқа келген тұсында ол университеттік деңгейдегі математикалық курстарға қатысқан және 20 жасында Принстон университетінде доктор деңгейін алып шыққан. 24-ке келген кезінде Лос-Анджелестегі Калифорния университетінің ең жас профессоры болады. Тау 250 ғылыми жұмыстың авторы. Сэр Эндрю Уайлз 1995 жылы танымал британдық математик Сэр Эндрю Уайлз Фермнің ұлы теоремасын дәлелдеп шықты. Аталған теорема әлемдегі ең қиын математикалық есеп болып саналған. Айта кетсек, Эндрю математика мен ғылым саласында 15 сыйлықтың иегері атанған. Джон Нэш ойын теориясы мен дифференциалдық геометрия саласында жұмыс істеген американдық математик 1949 жылы 21 жасар ғалым ойын теориясы мен диссертация жазды. Содан бері 45 жылдан кейін ол осы жұмысы үшін экономикадағы Нобель сыйлығына ие болды. Нэш параноидтық шизофрения диагнозымен Бостон маңындағы клиникада емделген. Шығармашылықтағы шексіздік кейде генилер үшін аса қауіпті, себебі оларды ми қыртысындағы ақпараттардың көптігі мен ойлау жүйелерінің шексіздігі психикалық ауруларға апарады. Бар ынталарын, ой қиялдарын, білім мен жаңалық ашудың төңірегіне ғана жұмсайтын генилер арасында бұл дерт жиі кездеседі екен. Әлемге танылған гений тұлғалар біздің арнамызда, арамызда болашақ генийлер отыр. Таныс болыңыздар, Толғанай Тұрғанбай және анасы Баян Дүйсенова. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Сәлеметсіз бе, Ботақан? Сәлеметсіз бе. Төрлетіңіздер. Рахмет. Толғанай біздің кішкентай ғана үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Соны айтып кетсеңіздер. Неше жастан бастап бердіңіздер және қандай жетістікке жетіп жатыр? Толғанайды менталды арифметикаға бірінші сыныпты бітірген шағында бердім. Неше жасыз ол кезде? Ол кезде Толғанай 7 жастан асқан, 7 жарым жаста, толық 7 жарым жаста бердім. Оған берген себебімді айта кетейін. Біз енді мектепте сабағы бәрі жақсы, сабақ үлгерімі, оқу озаты мектепте, мектептің мақтанышы Толғанай. Басында біз қазақ тілі әдебиетінен, орыс тілі, орыс әдебиетінен үйге мазмұндама береді ғой. Сол кезде бір тақырыпты оқыған кезде есте сақтай алмайтын. Мен бірнеше рет оқып беремін, өзім сөзімен айтып беремін, сақтай алмайтын болды.
Содан не істеймін, мұғалімнен сұрадым, көмекке жүгіндім. Үйде көбірек оқыңыз, дайындаңыз деп оқыттым, дайындаттым. Болмады енді. Содан осы менталды арифметиканы естідім. Сосын көрейін деп апардым. Бірақ маған инструктор айтты бұл жерде. Сіз нәтижені бір айда, екі айда көре алмайсыз. Кемінде үш ай оқытуыңыз керек деп. Сосын енді көрейін, бір ай байқастайын дедім. Бірақ бұл уже үшінші сабаққа келгенде нәтижені мен көрдім. Бір оқығаннан есте сақтау қабілеті бұның дамып кетті. Сол мысалы тақырыпты оқыса, нүкте үтірлеріне шейін айтып беретін жағдайға жетті. Бір оқығаннан уже мазмұнын бәрін түсініп, мазмұнда жақсы-жақсы болып кетті. Қиынға соққан жоқ қой? Ешқандай қиындыққа соққан жоқ. Сосын өзіне ұнады, ұнағаннан кейін міне алып кеттік. Ең алғашқы жетістігің, ең алғашқы жарысың есіңде ме өзіңнің? Иә. Қайда болды? Қандай жарыс? Астана, Шымкент, Алматы. Көп жарыстарға барыпсың ғой сен. Иә. Нешінші орын алдың ең бірінші жарыста? Бірінші орын алдым. Бірінші орын алдың. Одан кейін? Екінші жарысыңда да бірінші орын алдың ба? Біріншіде. Ал сенің сыныптастарың арасында баратын қыздар бар ма? Жоқ. Мен анақтым. Не үшін сұрап жатырмын? Себебі бізде мен танитын қыздардың арасында өздері жиналып, бос уақыттарында осылай жарысады, ойын түрлерін өткізеді. Сендер сөйтіп ойнайсыңдар ма? Кім бірінші есептейді деп? Есіктің алдында болсын. Мен бірінші есептейтін. Сен бірінші есептейтінің өзіңе сенімдісің ғой, жаным сол. Айтыңызша, Баян ханым, негізі сіз бұны қолдайсыз? Қолдайым әрине. Өзімнің баламда жетіп көргенім. Қазір нешінші деңгейде? Қазір 8-ші деңгейдеміз. Алла бұйырса, бітіреміз 2 деңгейден кейін. Осы менталды арифметика бойынша жетістіктеріміз өте көп. Мысалы, былтыр 2017 жылы дүниежүзілік 22-ші жарыста менталды арифметика бойынша Малайзия елінде өткен болатын, сол кезде толғанай 2-ші орын иеленді. Одан кейін кешегі осы 2018 жылдың 19-ші қыркүйек айында Ресейдің Санкт-Петербург қаласында толғанай менталды арифметика бойынша әлемдік рекорд орнатты. Жарайсың. Енді бұл деңгей өскен сайын талаптарда үлкен болады ғой, сонда бұлардың, балдардың ары қарайда жарыстарға қатыстыра береді ме? Алып кетіп? Алып, иә. Бітірген кезінде де? Бітірген кезінде де, онда балалар көп, мысалы Қазақстанда танымал Ілияс Тоқтарханды айтуға болады. Ол уже бітіріп кетті бұл курсты, бірақ әлде де шетелдік жарыстарда көріп жатамыз оны. Сіз ең алғашқы рет қызыңызды беретін кезіңізде қайдан білдіңіз менталдық арифметиканы? Біз өнер мектебіне қатысатын едік, сол кезде бір ата-аналардан естіп қалдым шет жасын. Сонда мен енді жаңа өзімнің мәселемді айтамын ғой. Олардың оң пікірін естідіңіз ғой? Иә, сонда ол кісілер айтты, біздің балаларымыз біраз болып барған, соған барып көріңіз деп. Сол кісілердің айтуымен барған болатын. Сосын өзім жетістікті көргеннен кейін бердім. Жаңа бізге бір көрермен хабарласып, Алтай беріп жетістік, ешқандай жетістікке жеткен жоқпыз дейді. Иә, естідім. Енді ондай алаяқтар бар деп есептейсіз бе? Жоқ, ондай бар деп есептейсіз. Ортаңызда бар ма? Жоқ, ренжімесеңіз, ол ата-анаға айтайын дегенім, бұл жерде ол кісі енді акцентті оқытушыға беріп тұр, иә. Бұл кезде әрине оқытушының беретін көмегі зор, бірақ үйде де ата-ана баламен дайындалу керек. Себебі бұл курста менталды арифметика аптасына бір рет жүргізіледі, сабақ 2 сағат қана болады. Мұғалім 2 сағатта жалпылама болатын нәрсені түсіндіреді, ал үйде алып кететін оны бала. Үйде қадағалау керек бала. Кемінде мен осы толғанаймен жарты сағат 40 минут міндетті түрде күнде отырамын. Тезірек жылдамдық қой бұл жерде маңыздысы. Қанша уақыт? Жылдам шығаруға. Мысалы бұлардың есептеп отырасыз ба бойынша? Иә, есептеп отырамын. Талап бойынша 8 минутта 200 есеп шығару керек. 8 минут? 8 минуттың ішінде. Біз басында енді 99 100-ге жеткізе алмады, енді 99 болды. Қатемен, қатесіз қалай? Қатемен, қатесіз, бірақ біз қатесіз шығарамыз. Арасында 1-2 қате болып қалады, болып жатады. Мен тез шығарғандықтан бала асыққаннан қате жіберіп жататын кездер болады. Бірақ көбінше жоқ. Қазір біз деңгейімізді 175 есепке жеткіздік. Шаршаған сәттері болмай ма балаңыздың? Шаршаған сәттері болмайды. Бұл өзі аптасына бір рет барады, бірақ кейде жылайды, неге біз күнде бармаймыз, күнде барғысы келеді. Бұл жерде сабақ ойын түрінде өткізіледі, балаларды мотивация жақсы. Жақсы өткізеді.
әр сабақта бала белсенділік танытса, жұлдызшалар беріп, 8 жұлдызша жинаған уақытта бұларға ойыншықтар сыйлап жатады. Енді бала ғой қанша дегенмен, бала ойыншықты жақсы көреді. Енді әр ата-ананың өзінің пікірі болады ғой. Мен де қыздарымды берген кезінде, бір 2 жыл көлемінде ешқандай менде аса бір керемет жетістік көрген жоқпын. Керісінше, қыздарым қиналды мектепте. Мектеп математика сабағында олар есептеу әдістемесі мүлде басқа келмейді. Жоқ, бізде олай емес. Бұл мектепте басқа. Мектепте мысалы математиканың өзінің ережелерін бәрін жақсы біледі. Мұғалімдер бәрі мақтап жатады. Онды білмеймін, мен де өз басым одан кейін көрмедім. Зиян жағын байқап жатқан жоқпын. Зиян демей ақ қояйын, енді бір маған ұнамайтын жері жазуы баланың кішкене тез болғандықтан жазуы өзгеріп кетті. Мектепте жазуы негізі әдемі жазылатын еді. Жұмыс істеп жатқан боларсыз. Онымен қазір жұмыс істеп жатырмыз, қалпында келтірдік. Жақсы, енді біздің орта студиямызға келіп отқан осы бүлдіршіндердің білімін тексерейік. Нұржан ағай, сіз көмектесесіз бе? Көмектесемін. Бір есеп берсеңіз, біз балдарды ортаға шығарамыз. Қандай амалдарға? Қосу, алу, көбейту? Қосу, азайту, көбейту, бөлу. Бұл балдар бәрін... Екі таңбалы санының 10-15-20 қатарын шығарады. Екі таңбалы ма, үш таңбалы ма? Екі таңбалы ма, үш таңбалы ма, 5 қатар шығарады. Сен де үш таңбалы шығарасың. Даниял, сен де үш таңбалы шығарасың. Бұл жерде деңгейге байланысты ғой баланың. Үш таңбалы, үш Енді сіз берсеңіз. Жоқ. Қойын ба есептеп? Қойыңыз қалады, бірақ балаларға деген дауыс жақсы. Айқайлап айтпас үшін біз деген мұндай құралғы беріп қояйық. Олар екі таңбалы 5-10 қатарға дейін, үш таңбалы 3 қатарға дейін беруімізге болады. 465 деп айтуға болады. 465, азайту 255, осы 125 деген сияқты. Ал қане. Барлықтарыңызды алдыңыз ба? Дайындаламыз деп айтамын. Даниял, Жақангер, мұнда келе ғой сен. Анасын тыңдайсыз. Жақында отыр. Ағайды тыңдайық. Бірінші екі таңбалыдан бастауымыз қалай? Екі таңбалы. Екі таңбалыдан бастайық. Бірақ біреу калькулятордан шығарып отыра ма қалай? 45 қосу 52. Қазір бастаған. Алу 30. Өзінше тез-тез. Мен бұны үлгерем бе екен? Так, дұрыс. Енді үш таңбалы көші болды ма? Ал, үш таңбалы көші. Екі таңбалы 5 қатар алып беріңізге келеді. Ал, үш таңбалыдан берейін. 465, қосу 200, алу 300. Ой, бұл балақайлар менен бұрын есептеп қойды ғой. 365. Яғни жылдам есептейтіндіктерін көріп тұр. Енді бір көбейтуден берсеңіз. Көбейту де бар ма? Иә, үш таңбалыны бір таңбалыға көбейтуді беруімізге болады. Төрт таңбалыны бір таңбалыға көбейтуді беруімізге болады. Үш таңбалы бір таңбалыға бөлуді беруімізге болады. 2018, биылғы жылда 2018, көбейту 3, алу 70. Алу қанша? 70. Так, сізде 5900, әртін сандар шығып тұр. 5984, 4984. Даниялдікі дұрыс. 5984. Жақангердікі дұрыс. Олар, айтайын, неге олай болып тұр? Олар ойлана алмай қалды кішкене. Өйткені біздер көбейту жүргенде, одан кейін азайту деп бірден азайтуға көшіп кетпейміз ғой. Зерттеп қалдық, мысалға. Ондай біздер кілем көбейту болса, көбейту деген деп, мысалға, 315 көбейту 5 жауап. 315 көбейту 5 жауап деп айтамыз, мысалға. Соған үйренген ғой. Бәрекелді. Енді рахмет ағай. Бәріңізге рахмет. Кімде болса жүйрік екен. Тіпті калькулятордың өзі артта қалдырып жатырсыздар. Себебі мен үлгере алмай жатырмын есептеп. Құрметті көрермендер, қонақтар, барша осы есептеу балаларымыздың жылдамдығы өте керемет. Маған ұнады өзіме. Енді әр ата-ана өзінің баласы үшін ағай ойлаймын. Жақсы нәрсені өзі әркімнің таңдауы қатысы. Таңдауы, иә, әртүрлі деп. Кешіресіз, біз деген тек қана есту арқылы ғана үйретпейміз қой балаларға жаңа. Ағай есту арқылы айтып тұр бұл. Біз соны көзбен көру арқылы. Яғни оның айырмашылығы бар. Баламды естіп, ол жадында сақтау керек болса, көзбен көріп те есеп шығарады. Мысалға мен тақтаға есеп жазып берулеріме болады. Олар шарт көрулері. Мұғаліммен оқу орынды дейсіз ғой, дұрыс таңдау керек. Мысалға. Рахмет, пайдасы мен зиянын
саралайтын болсақ, бар уақытымен мөлшеріне болса білімнің артықшылығы жоқ. Әйел ердің жүрегі, ал ер адам оның тірегі. Бала өмірдің жалғасы, қариясы, ақылшы дәриясы. Міне дәл осындай шаңырақ киелі. Құрметті көрермендер, мен сіздермен күн сайын тікелей эфирде сағат 15:35-те шаңырақ бағдарламасында қауышатын боламын. Әлі дәл қазір бізде ақпарат. Ұлттық арна қосулы болсын. Құрметті көрермендер.